Шымкенттегі Қаратау ауданы аумағында былтыр 70 аялдама орнатылған. Өткен жылы атқарылған жұмыстары туралы есебінде аудан басшысы осылай деді. Бүгінгі таңда ауданда 207 аялдама болса, аталған 70-і орталық маңызы бар 13 көшеге орналастырылыпты. Кейбір жерлерде қала ішінен алып келінген аялдамалардың аттары сол күйі қалып қойған екен. Әкімдік оның барлығын ретке келтіреміз деп отыр. Биыл тағы 34 аялдама орнатуға ұсыныс беріліпті. Наурыз айында жаңадан автобустар келіп, бағыттар көбейіп жатса, аялдамалар саны тағы көбеймек. Бізде шағын ауданда орналасқан көптеген ескі аялдамалар қап кеткен. Қазіргі біз 34 аялдамаға транспорт басқармасына бердік ұсыныс. Олар қолдап отыр. Аудан бойынша тек қана 34 емес, олар одан да қазір мына маршруттар қазір өзгеруі мүмкін ғой, апрель айынан бастап жаңа автобустар келіп отыр. Соған байланысты бұлар жаңа аялдамаларды қай жерге қоюын өзінің программасы бар есептейтін. Сонымен қазір есепті дайындап қойған. Біз 34 аялдама ұсыныс бердік. Мен ойлаймын, одан да көптеген жаңа аялдамалар қойылады. Және де ескі аялдамалардың бәрі жаңартылады. Қазір мына транспорт басқармасының басшысы отыр, бұл бізді қолдап отыр толығымен. Аялдамалар туралы мәселені шешкенбіз. Тағы бір маңызды мәселелердің бірі ауданда орналасқан карьерлер. Жалпы аумақта 17 карьер бар, оның 15-інің жұмысы тоқтатылған екен. Жерді пайдаланғандарға қайта қалпына келтіруді міндеттеп жатырмыз, дейді аудан басшысы. Және де шенеунік ешқайсысы назардан тыс қалмайды деп сендірді. Карьерлердің орнына көпқабатты үйлер немесе саябақтар түсуі мүмкін екен. Қала әкімінің тапсырмасына сәйкес, қала маңайында негізі істеп тұрған карьерлер болмау керек. Және де рекультивация жұмыстарын өз есебінен сол кезде алған кезде олар қол қойды ғой, осы жердің рекультивациясын жасап кетемін деп. Соны міндеттеп отырмыз. Барлық карьерлер біздің ауданда орналасқан, бәріне қазір сот арқылы болсын, өздерінің еркімен болсын, немесе сол жерлерін өздеріне басқа мәселеге қарастыруға жұмыс жасап жатырмыз. Сондай ақ онлайн форматтағы есепті бұл кездесуде егіліп қараусыз қалған ағаштар мәселесі де қозғалды. Аудан әкімі енді осы жылдан бастап қала әкімінің тапсырмасымен абаттандыру суғару жұмыстарына қаражат аудан бюджетінен қаралатын болады, дейді. Қазір жолдарды паспорттау жүріп жатыр екен. Яғни қанша үй, қанша ағаш бар, барлығы арнайы тізімге енгізілуде. Енді жауапкершілік аудан әкімдігіне өтпек. Олжас Айдарбек, Ерлан Бексаитов, Абзал Тұрабеков, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.